Биыл ұлы жеңіске 74 жыл. Отан қорғаушылар күніне орай бүгін Түркістан облысының барлық аймақтарында жеңіс марафоны жүргізілді. Бұл марафонға облысымыздың еңбектеген баласынан еңкейген қариясына дейін атсалысты. Тіпті арасында мемлекеттік әкімшілік қызметкерлер де бар. Біз ұжымымызбен осы жеңіс шеруіне арналған марафонды қолдап, ата-бабаларымыздың майдандағы еңбектерімен қол жеткізген жеңісін қолдауды, соны насихаттап, соның жаңағыдай майданда қан төккен өз жаңағыдай өмірінде қиып, осы жеңіске қол жеткізіп, біздің бейбіт өмірімізді сыйлаған аруақтардың, ата-бабаларымыздың жеңісін мойындап келіп, осы жаңағы жеңіс шеруіне қатысып жатырық. Осы салауатты өмір салтын насихаттап жатқан осы облыстық әкімдікке алғысымызды білдіреміз. Әрі қарай да осындай салауатты өмір салтын насихаттайтын шараларға қатысып отырамыз. Түркістан облыстық әкімшілігінің қолдауымен бұл жеңістің 74 жылдығына арналған жеңіс марафоны болайын деп тұр. Соған Қазақстан Республикасы Судьялар Одағының Түркістан филиалының атынан қатысуға келіп отырмыз. Осы марафонға сіздерді қатысуға шақырамын. Шара аясында марафонға қатысушылар Қожа Ахмет Яссауи кесенесі алдындағы Алматы арбатынан бастап Есімхан алаңына дейін жүгіріп өтті. Олардың арасында қала аумағындағы спорт мектептерінің жас жаттықтырушылары да бар. Бізде бүгінгі марафонда келгенімізге өте қуаныштымыз. Біз аталарымыздың жеңіске жеткеніне қуаныштымыз. Жеңіске жеткені үшін біз осы өмірде бейбіт өмір сүріп жатырмыз. Бүгінгі марафонға барлықтарыңызға, қатысқандарыңызға өте қуаныштым. Сонымен қатар шара соңында марафонға қатысқан ел ағалары ұлы жеңіске арналған концерттік бағдарламаларда жастарға жігер сыйлайтын сөздер айтып, патриоттық үлгі көрсетті. Көркем Бердібайқызы, Сұлтан Болатұлы, Тұран, Түркістан.